Я, құрметті көрермен, өткенде біз сіздерге қайта оралдық. Бізбен болғандарыңыз үшін сіздерге алғыс айтамыз. Біз сіздерді өте қатты жақсы көреміз. Сіздердің тілеулеріңізді әрқашанда тілеп жүреміз. Ешқашан мұңайма, Алматы. Иә. Енді жарайды, Перизат, жұмысымыз арға жалғастырайық. Осы бүгін жалпы диета ұстамай, осындай жаңағы кез келген нәрсеңді жей беруге болады екен деп естідім. Білесің бе неге? Керісінше жемеу керек шығар, иә? Диета ұстамай. Диета ұстамау керек, бір сөзімен. Ұстау керек па? Ұстамау керек. Ұстау керек па? Білмеймін енді, ауа райына байланысты ма, әлде соған қатысты бір түс көргенсің ба, не үшін сұрап отырсың, түсінбей отырмыз. Енді бұл жерде ел жұрттың ойы екіге бөлінеді. Біреулері диета ұстау керек десе, кейбіреулері ұстамау керек дейді. Ешқандай түс емес бұл. Күнтізбеге қарасаң, өзің соны түсіне жатарсың. Бүгін жалпы халықаралық анорексиямен күрес күні. Міне осыдан шыққан. Былайша айтқанда, диетасыз күн деп аталады екен. Бәсе, бәсе. Мен таңертең бүгін таңғасымды іштім, әдетте ішпейтін. Енді білесің бе, ақшта бүгін фастфуд күнін тойлайды екен. Осы мерекеге байланысты бір күн диетаны ұмытып, рахаттанып, фастфуд жейші деген сияқты бір ойлары бар екен. Қалыптасқан шығар. Енді әбден мүмкін, енді ал дәл қазір біз нумерологқа кезек берейік та, хабарласып, жалпы 16-шы қараша қандай күн екенін бірге білейік. Ал, Айнұр ханым. Айнұр ханым, қайырлы таң, саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Қалдарыңыз қалай? Біздікі керемет әдеттегідей, өзіңіздікі жақсы ма? Сізді күтіп отырмыз. Жақсы, рахмет. 16-шы қараша қандай күн? Бүгін нумерология бойынша 5 санынан басталды күніміз. Сондықтан бүгін қарым-қатынасты күні, және де спортқа қатысатын күні. Міндетті түрде бүгін спортқа қатысыңыздар, және де қазір тамақ туралы айтып жатырсыздар ғой. Бір күні енді бүгін ет жемесеңіздер болады. Негізі, бүгін осындай күніміздің энергиясы, өйткені бүгін адамдар андай ашулы болуы мүмкін. Қызыл етті жейтін адамдар одан сайын ашуланды, сонда энергия келеді қызыл етті жегенде. Сондықтан бүгін бір күн қызыл етті жемесеңіздер өте керемет. Кішкене өзіңіздің денсаулығыңызға разгрузка дейді ғой, сонда берсеңіз өте жақсы. Ағзаны демалдыру керек, иә. Кеше ет жеп алғаным. Және де... Ау? Кеше ет жеп алғаным дұрыс болды деп жатырмын. Айта береді, жалғастырамыз. Иә. Және де ақшам көп болсын деп өзіңізге тілесеңіздер, онда бүгін міндетті түрде спортқа қатысыңыздар. Өйткені негізі ақшаның энергиясы деген спорт жақтан келетін нәрсе. Спортпен шолдансаң ақша көбейеді ғой. Иә. Нақты ғой. Иә. Болды. Сондықтан бүгін спортқа қатысыңыздар, және де адамдармен деген ашуланбаңыздар, ұрыспаңыздар. Өйткені айтып отырмын ғой, бүгінгі күннің энергиясы сондай ашулы кішкене, адамдар бір-бірін түсінбей қалу мүмкін. Сондықтан сондай жағдайлар болып жатса, өзіңізді кішкене ұстап, иә-иә дей салыңыздар. Және де қатты ашуланған адамды көрсеңіздер, онда барып спортты қатыс деп айтыңыздар. Сонда бәрі дұрыс болып қалады. Тағы да бүгін күннің түсіміз қызыл және де хаки. Соны мен сияқты осындай аксессуар тағып алсаңыздар болады. Көбінесе сұрайды да, менде қызыл киім жоқ дегенде, онда не істеймін деп. Онда ақ киім киіңіздер, қара, цвет ондай қатты маңызды емес, бірақ та кішкентай бір аксессуар табасаңыз өте жақсы. Және де жолда абай болыңыздар, ешкіммен жолда ұрыспаңыздар, жібер десе жібере салыңыздар. Бүгін осындай ақылды болыңыздар деп айтсақ болады. Сонда күніміз өте жақсы өтуде. Спортқа қатысыңыздар өте маңызды. Және де спортқа қатыспайтын, ерініп жүрген адамдар болса, бүгін осындай жақсы мүмкіндік бар. Сондықтан бүгін тұрыңыздар, ақшам өссін деп ниеттеніп. Тамаша. Ойланып қалдым, Айнұр ханымның айтқан сөздерін барлығын ойланып қалдым, бүйтіп ойланып отырмын да, егер де мен спортпен шолданбасам демек. Мен қызыл сырға тағып алған, Бауыржан қызыл галстук, қызыл беторамал деген сияқты. Көп-көп рахмет сізге. Күніміз сәтті өтсін. Күндеріңіз сәтті өтсін.
Жігіттер. Сендерге үлкен рахмет айтқым келеді. Мен осында келгелі біраз жұмыс жасадыңдар. Күнделікті жаттығудың ауыртпашылықтарын көтере білдіңдер. Сендер қазір жай ғана бір команда ойнайтын балалар емессіңдер. Сендер бір-бірден бауырсыңдар. Бір отбасысыңдар. Соның бәрін алаңға шығып көрсетуіміз керек. Біріміз бәріміз, бәріміз біріміз. Ертеңнен бастап Алатау командасының жеңіс туындары басылады. Чемпиондар! Алатау!